Еліміздегі ең тартымды жігіттердің бірі Тәуекел Мүсілім үйленгеніне қарамастан қайтадан ғашық боп қалыпты. Естуімізше оның таңдауы Мария есімді орыс қызына түскен. Енді мәселенің мән жайын анық-қанығын Тәуекелдің өзінен сұрайық, кеттік. Естіп жатырмыз, сені қайтадан ғашық боп қалды дейді ғой. Иә, енді әртүрлі жобада әртүрлі образы сомдауға тура келеді, сол себептен көбінесе енді романтика жақын болғаннан кейін романтикалық осындай киноларға жалпы сондай тематикадағы киноларға шақырады. Тамир Тасимбековтың режиссерлығымен түсірілген «Маша мен Дударай» романтикалық комедия. Жаңа лентада орыс қызы Мария мен Дударайдың хикаясы көрсетіледі. Аталмыш фильмде Тәуекел ғашық жігіт Дүйсенді ойнайды. Фильм сезімге толы дейді Тәуекелдің өзі. Бұл фильмге түсерде ашық сахналар болды ма? Оны жұбайыңызбен, жеңгемізбен талқыладыңыз ба? Ашық сахна дегенде жоқ, енді ерсі емес. Дегенмен де режиссерлық талап қойылды, задача. Осы сахнада... Давайте тогда на жаққа тұрайық. Осылай сұхбатымызды жалғастыруға тура келеді, адамдар өтіп жатыр. Енді... Сұрақ есімде. Ерсі, ондай қатты ерсі сахна жоқ, дегенмен де режиссердің талабы бар. На сахнада сәл эмоция білдіру үшін, анда ерінен сүйу керек деген сияқты нәрсе болды. Сүйдің ба? Бәрің бірде махаббатқа айтып ескертіп қойдым, сол себептен ол жағынан қиыншылық болмау керек. Махаббат маған сенеді, мен оны жақсы көремін. Маша и Дударай, Мария Петлюх түскен тұңғыш толықметр. Актрисаның негізгі мамандығы логист екен, бірақ кино саласында 2012 жылдан бері еңбек етуде. Маша, қайырлы кеш. Премьера құтты болсын, дебютыңыз құтты болсын. Қандай әсердесіз? Добрый вечер, спасибо большое, очень приятно. Қайырлы кеш, құттықтауларыңызға рахмет. Я бүгін қатты қобалжып жүрмін. Маша картинада төбе көрсетіп қана қоймай, лентаның сценарийіне де атсалысқан болып шықты. Осы оқиға өзіме бұрыннан ұнайтын дейді актриса. Фильм – это история любви русской девушки и казахского парня. Фильм орыс қызы мен қазақ жігітінің арасындағы махаббатты баяндайды. Бұл лентадағы Дүйсеннің де шашу бұйра. Сондықтан оны Дударай дейміз. Бәріміз Мариам Жагор қызының Дударай әнін білеміз қой. Сол туындының арқасында осы картина өмірге келіп отыр. Бірақ біз барынша заманауиландыруға тырыстық. Шынайы өмірдегі Мариам қазақ тілін жетік меңгерген, дәстүрге қанық қыз. Сіздің қазақшаңыз қалай? Мен Алматыда тұрамын, қазақша кішкене сөйлеймін. Машаға түсірілім кезінде тіл кедергі тудырмаған, тіпті екі аптаның ішінде домбырада ойнап үйренгенін айтады. Дударай дудам, бір сен үшін тудам, шіркін ай, дударай дудам ай. Шараға келген қонақтардан фильм жайлы пікірін білейік. Олжас, сәлем, кешірсе де 2 минутқа бола ма? Интервью алмасам. Негізі өзің басқа ұлт өкіліне ғашық болып қалған кезің болды ма? Ұнатқан, шынында? Мен әйелім көрмей ма бұл деп? Көрмейді. Енді бойдақ кезде шыны керек, басқа ұлттың қыздарымен де араласып көрдім. Айна жінше? Жоқ, айтамын. Араласып көрдім, мен жүрген жоқпын. Бірақ енді қазақ болғаннан қазақтың қызын алу керек міндетті түрде деп ойладым, сонымен айназын алдым ғой. Шараға келген жұлдыз қонақтардың қатарында Жахан Отарғалиев те бар. Ол өзіме осындай романтикалық киноларын айт дейді. Одан бөлек актер шынайы өмірде де жарына естен кетпес ерекше сәттерді ұйымдастырғанды жақсы көретінін айтады. Негізі инстаграмға, сіздердің стористарыңызға қарап, сіздің романтика адам екеніңізді көруге болады. Шынында солай ма? Шынымен солай, өйткені мен кезінде уәде бергенмін өзім жолдасыма. Мен негізі бұрын соңды жүріп жүргенде ондай романтик болмаған. Мен оған айтатын, сен маған қазір сенсең, үйленгеннен кейін мен саған романтиканың көкесін көрсететін болам. Біз дәл қазір Маша Дударайды көріп шықтық, сүйіктіңмен келіп көретін кино екен. Ал лента үлкен экрандарға 10 ақпаннан бастап шығады.